дейді деп. Еще... Мә, еще домбырасын теріс ұстайды, нән қара. Бұлай ұстамай ма домбыраны? Домбырасы теріс болса, сөз қайбір дұрыс дейсін осының. Сол ақай домбыра тартқан, ақынды бірінші рет көрдім. Ал, жарай, шап. Сөз шықпады деп, Даниярды халыққа жау қылмашы. Оң қуаты оң қолымның сол қолымда, сөз айтсам шөже құсап алжырлашы. Қазаққа талай ән мен күй қалдырған, Нұрғисаның еңбегін қорғылмаш ауай, ауай. Бетімнің көптігі мен мақтанам деп, пайғамбар сөз қалдырған зерделіге. Мінекей өткір құда келмеді ме, тағы да 5000 теңге бермеді ме? Аяқ асты екі құданы мақтап-мақтап, богатый болып кеттің сен де міне, ай-ей-ей. Мәмен, күшті кетіп отыр, прикинь. Әлібекте ақындықты біліп жатыр, өзегінен өлеңде шығып жатыр. Ағайын көрдіңдер ме, 5 минутта ақындығым тамадаңа жұғып жатыр. Данияр бір өнерін ұқтыралса, дұшпандардың мысын басып бұқтыралса, Әлібек ақыры ақындықпен басып жатсың, сенді айтып көр жүрегің төкті болса. Бірақ саған беретін оң домбырам жоқ, сола қайлап айтып көрсін мұқты болса, ай, ай, ай. Әйде, әге. Айтамысыны мәне, ақша не істетпейді? Баяғыда біреу айтқан екен, әкімнің әйел толғатса бүкіл роддом күшін өттеп. Көрдіңіздер ғой, Әлібекте күшен күшен ақын болып жатыр. Аяқ асты оң ақай едік, сол ақай тарт деп отыр. Баяғыда бір батырдан сұрапты ғой, найзаң қайда десе, сол жақтан біреуден табылатын шығар депті ғой. Сол бұйырғаны мен. Ал, бисмилла. Қандарды ұнатпаймын, сол ақай тарт дедіңіз тартып тұрмын, осылай шабытыма тұрақтаймын. Әй, құдалар Көкшетаудан келгендіктен, Көкшетаудың намысын құлатпаймын. Әй, адамда арман менен мұрат басын, бастарыңда тек бақыт тұрақтасын. Екі жас ұрыспасын ешқашанда, қосылған кездер болса сынақ қасына. Әй, тілегі шуақ, тілерім шуағым ол, жаратқаным аяулымды ешқашан жылатпасын. Әй, Әлібек жақсылықтан хабар ге берсін, менің де ақын деген бағам болсын. Домбыраны сол жақпен тартып бердім, асабан бұдан қалай жаман болсын. Әушекеңді мақтадың 5000 берді дегендей сөзің содан тәмәм болсын. Құданы да мақтадың 5000 бердің, Әлібек қай жағына алаң болсын. Әй, 76 жылғылар барсыңдар ма, енді менің әңгімем саған болсын. Әй, Көкшетаулық құдасын көтеретін Әушекеңнің құрдастары аман болсын. Сол менің қадалып тұр жүрегіме, құрдастарыңның келмей тұр біреуде. 76-дан ешкімге бермей жатса, ағайын күлмейді ме, күледі ме? Ең бастысы шабытты беріп жатқан мың рахмет Алла дейтін тірегіме. Ағайын келін келсе қуанарсың, бақ келіп босағаңнан сығаласын. Ә,
Маған келіп 5000-ді бере салған. Сен, наверное, сдачаға 1000 аласың. Ағалар байрақтарын құламасын. Аяулың ақ қадамың құтты болсын, басыңды Оралбекпен құрағасын. Ал енді қызым саған жеткізейін Көкшетауский келіннің правасын. Қайнатаңның алдынан кесіп өтпей, әрбір айтқан сөздерін құбаласың. Әлияның қолын алып жылы суға массаж жасап бересің сұрағасың. Оралбектің жағасы кірлемесін стиральныйға салып ап жуаласың. Ал келінім өзіңізге сеніп тұрмыз, Алла жасса 10 бала туаласың. Сен ертең ақ Көкшетаудың шаңырағын кішкентай детсад қылып шығарасың. Төсектегі жастығын құламасын, бесіктегі сәбиің жыламасын. Ал Шымкент қыздарыңа ақ жол тілеп, аямай бір шапалағы ұраларсың. Әй, мен осымен арнауды аяқтайын. Мә. Ой, бәрекелді. 2000 берген енеңді мен айтамын жақсы деп, ана такая со вкусом беріп атқан купюрасы көйлегіні пацвет. Бұл енең бәріне де ұнап жатыр. Мен осы енеге бұйырмадым деп қанша бойдақ қыздар жылап жатыр. Әлия енеңнің мысы датавы микрофонымның құйрығы құлап жатыр деп шапалақ ұрып қойшы. Ал айдарыңнан самал болып өпсем бе екен, жоқ әлде өзегіңнен тепсем бе екен? Көрдіңдер ме, Әлібекті солақай қып жібердім, басқа да мұратыма жетсем бе екен? Мәжіліске барып депутаттарға қазақшаны үйретіп кетсем бе екен? Шаңырақта оқ болып шаншылғанмын, дұшпанға найза болып жаншылғанмын. Келінің правасын біл деп жатыр. Бұл да бір әрекеті таусылғанның. Ол сөзді үйлен тойда бірақ айтшы. Тойында өктем айтпа алшындардың. Даниярға қарсы болып беттейсің бе? Жоқ әлде өлеңді реттейсің бе? Құдалар Көкшетаудан келдейсің. Бауырым, біздер жаққа еппейсің бе? Ақыры жігіт жағынан келіп тұрсың, басымызға кеппі тағып кетпейсің бе? Кепканы тақтеп жатсың басымызға, сосын елгілер жылтыраған шашымызға. Мен тілегімді айтып жатсам, бақ тіледім аяулым осы қызға. Бәрін айт та бірін айт, арнаумен тойды көтерген тағдырлас мен сола қайлас бір қошемет қасында тұрған досымызға деп қойшы. Біз екеуміз айтысып отырайық. Қаролең қымыздай қаролеңді сапырайық. Ақынның ақын дегенге аты лайық, тұлпардың тұлпар дегенге заты лайық. Бізді қойшы, нағыз туысы аяулымның дәкең ағасын ортаға шақырайық. Ақын болса ортаға келмейді ме? Дәурен өлеңін тербейді ме? Ха? Нартай досы кетіп қалды деп айтып жатыр. Егер досын шын құрметтесе, ақын боп ақындықпен жауап бермейді ме? Ха? Ой, домбырасызақ бере берші. Нартайлық арамызға күлік белсін, күлік белсін. Расымен жеңімпазға үміткерсің. Исатай сырт жаққа шығып кетті. Махамбет болса, Исатай үшін тұрып берсін. Біз келдік шабыттанып тасынғалы, дәурен достың мерейін асырғалы. Аяғасы айтысуға шығып қалдым, жай қалып көңілімнің жасыл бағы. Дәурен үшін алдарыңа шығып тұрмын, досым дәл досым бүгін болмаса да қасымдағы. Ақылбек ағам дүбірлі той қып жатыр, жақсы сөз бақ болар деп басымдағы. Ақылбек ағам той қылғанда ал ендеше шапалақпен болсын елдің шашулары. Өлең айтып құдалықта терледім көп, бағана құдалықта еңбегім көп. Әлібек пен Даниярдай алдарыңа аяқ асты бұл тойда еңгенім жоқ. Бағана құдалықты басқарғанмын, сол жерде өлең айтып терледім көп. Сендер ұқсап домбырастап осы жерге құдалардан ақша алуға келгенім жоқ. Өздері берді.
Нартай деген балан кем сыртыл еткен, той тойлап қазағымның жұрты жеткен. Оралбек пен аяулымның құрметіне жөн шығар қошеметті күркіреткен. Алсындардың қыздарын айту керек. Оралбектің атағы бар дүркіреткен, өздерің білесіздер кіші жүздің қыздарын алады дек духы жеткен. Ай-ай-ай. Осылай айтылатын жыр еді ғой, жыр менен ақын балаң түледі ғой. Аяулымға правасын айтып жатсың, олай десең барлығы күледі ғой. Аяулымға өсиет айтып нағыласың, онсыз да мәнді өмір сүреді ғой. Оң түстіктің қыздары біл... Әлібек ау, сен айтпай ақ барлығын біледі ғой. Ай-ай-ай. Әлібек осы тойда көсіледі, шешендердей бұл тойда шешіледі. Мені де айтысуға шақырдың ғой, Нартай бүгін өлең айтып көсіледі. Бағана юбка шешкенін көріп жатыр, шабыты мен талай елді көшіреді. Әлібегі ортаңа мен шыққанда кепкаңыз шешіледі осы жолауа. Ой, қандай әзіл айтсаң да көтеремін, ашуыма тидіңдер өте менің. Мына той кілең шешіндіру болып кетті ғой, махаббаттың іздеме бекеремін. Кепка қайта оның жарасы жеңіл, юкка кейікпесем не тереді мағайын. Рахмет. Бір шапыла қырықпайықшына екі ақынға да, Даниярға да, Нартайға да, екеуі де Ақтөбенің жігіттері. Дуғал шапыла қағайын.